Оқушылар сәлеметсіздер. Құқық. Құқық ол мемлекет орнатқан және оның күшімен қорғалатын жалпыға бірдей қоғамдық қатынастарды реттейтін тәртіп ережелерінің нормаларының жиынтығы. Құқық деген не? Мемлекет шығарған немесе бекіткен тәртіп ережелерінің жиынтығы. Азаматтық құқық мазмұны бұл біріншіден осы құқық қатынастары субъектісінің субъективтік құқығы мен міндеттері және екіншіден субъектінің өз субъективтік құқығы мен міндеттерін іске асыруда іс-қимыл. Я білемін, сіздер мынаны түсінген жоқсыздар дұрыс, бірақ түсініп кетесіздер ары қарай. Мысалы, жасалған шарттың негізінде сатушы сатып алушыға мүлікті береді. Ал сатып алушы келісім бойынша ақысын төлейді. Әкімшілік құқық бұзушылық, құқыққа қарсы, кінәлі, қасақана немесе абайсыздыққа жасалған жеке адамның немесе заңды тұлғаны әрекет немесе әрекетсіздігі. Әкімшілік құқық бұзушылық азаматтардың қоғам мен мемлекеттің мүдделеріне зиян келтіретін және құқыққа қарсы әрекет болып табылады. Әкімшілік құқық бұзушылықтың белгілері: құқыққа қарсы кінәлігі, әкімшілік жазалану. Құқық тәртіп, құқықтық тәртіп бұл субъектілердің құқықтық мінез-құлығымен сипатталатын қоғамдық қатынастар жүйесі. Бұл әлеуметтік байланыстардың реттелу жағдайы, заңдылықтың шынайы қоғамдық қатынастарға айналуының нәтижесі. Құқықтық қатынастар құқыққа байланысты құқық негізіндегі қатынастар болып табылады. Бұл үшін бір-бірімен байланысты үш негіз болуы керек: құқық нормасы, субъективті құқықтар мен міндеттер, заңға негізделген айғақ болуы керек. Құқық бұзушылық қоғамға зиян келтіретін және заң бойынша жазаланатын қоғамы қарсы әрекет. Құқық бұзушылық азаматтық жеке басқа азаматтың немесе заңды тұлғаның мүлкіне зиян келтіру, азаматтың абыройы мен қадір-қасиетін қаралайтын мәліметтерді тарқату және тағы басқа. Құқық екі жолмен дамыды. Біріншісі, мемлекеттік қоғамдық меншікті реттеу моральдық діни нормаларға сүйенді. Мысалы, Үндістанда Ману заңы, мұсылман елдерінде Құран. Екіншісі, жеке меншік бағытында қатынастарды мемлекеттік органның өзі бекіткен нормалар арқылы реттеп басқару. Құқық ағылшынша law, наука, right, мемлекет, мистер Райт, мемлекет орнатқан және оның күшімен қорғалатын жалпыға бірдей қоғамдық қатынастардың реттейтін тәртіп ережелерінің нормаларын жиынтығы. Құқықтық түсініктері бірнеше, бірақ мазмұндары біреу-ақ. Азаматтық құқық заңдар мен тауар, ақша, қарым қатынастар және қатысушылардың теңдігіне негізделген өзге де мүліктік қатынастар. Сондай-ақ, мүліктік қатынастарға байланысты мүліктік емес жеке қатынастар реттеледі. Азаматтық заңдар өздері реттейтін қатынастарға қатысушылардың теңдігін, меншікке қол сұқпаушылықты, шарт еркіндігін, жеке істерге кімнің болса да озбырлықпен араласуына жол беруге болмайтындығын, азаматтық құқықтарды кедергісіз жүзеге асыру, нұсқасын келтірілген құқықтардың қалпына келтірілуін, олардың соттың қорғауын қамтамасыз ету қажеттігін тануға негізделеді. Құқық дегеніміз қоғамдық қатынастар реттеуге бағытталған, мемлекет бекітіп қамтамасыз ететін жалпыға міндетті формальды анықталған заңдылық нормалар жүйесі. Құқық белгілер жалпы ерекше, жалпы ол нормативтілігі, жүйелілігі, жалпы міндеттілік сипаты, формальды айқындылығы, рәсімділігі және мемлекетпен байланыстылығы. Ерекше оның әлеуметтік тарихи табиғаты жатады. Ол, яғни құқық белгілі бір тарихи кезеңнің нақты бір қоғамдық қатынастардың жемісі. Құқық бұзушылықтың себептері түрлері: қоғам әрқашан тәртіпке негізделіп, арқа сүйеп қалыптасып тіршілік етеді. Қоғамда тәртіп болмаса, ол құлдырайды, яғни келешегі болмайды. Мұны адамдар ежелден ақ жақсы түсінген, сондықтан да қоғамда тәртіп орнатудың жолдарын қарастырған. Дегенмен керісінше, қоғамдық тәртіпті бұзуға бейім азаматтарда аз болмаған. Қазақстан Республикасында құқықтық салалардың ішіндегі азаматтар мен заңды тұлғалар мемлекет және оның әкімшілік бөлінісінің күнделікті өміріндегі қызметін тікелей байланысты құқық саласының бірі болып табылады. Қазақстан Республикасының қолданыстағы құқықтық жүйесінде азаматтық құқық құқық салалары деп аталады, негізгі және жетекші буындардың бірі. Басқа да салалар секілді азамат құқық Қазақстан Республикасының конституциясына сүйенеді. Өйткені оның бірінші бабы адам және адамның өмірі, оның құқықтары мен бостандықтар біздің мемлекетіміздің ең жоғары құндылықтары ретінде жарияланған.
Республикада құқықтың барлық салалар жүйесіне адамзат құқықтың маңызы, бірінші оның реттеудің санасы болып табылатын қатынастардың шешу рөліне, екінші оның қолдану аясының кеңдігіне, үшінші оның жеке адам мүліктік және мүліктік емес құқықтары мен мүдделерін қорғау болып саналады. Құқықтық қорғау органдары. Қоғам дегеніміз адамдар мен олардың ұйымдары арасында қарым-қатынастардың өте күрделі жүйесі. Мемлекет арнаулы органдар арқылы қоғамды басқарады. Көпшілік бұқара үшін маңызы бар мәселелерді шешеді және қоғамдағы тәртіпті қамтамасыз етеді. Құқық қорғау органдары сот, прокуратура, ішкі істер органдары, ұлттық қауіпсіздік, әділет органдары, кедендік бақылау, жемқорлық және басқа кәсіби қылмыстармен күрес органдары жатады. Баланың құқығы ол денсаулық, демалу, білім алу, жеке меншік құқық, жеке бас бостандығы. Әркімнің жеке өміріне қол сұғылмау құқығы, отбасында өмір сүру, әлеуметтік қорғалуға құқығы, өмір сүруге. Құқықтың дамуы адам қоғамының дұрыс өмір сүруінің негізгі объективтік заңдылықтарының бірі. Әлеуметтік нормалардың қалыптасып, қоғамдағы қарым-қатынастарды реттеп, басқаруы, әлеуметтік нормалардың әдет құрып, салт-дәстүр, мораль, діни нормалар қоғамның даму процесіне бірте-бірте құқық нормаларға айналуы. Әкімшілік құқық ол мемлекеттік басқару қоғамда қатынастар реттейтін және әкімшілік құқық бұзушылық жасаған үшін жауаптылықты белгілейтін Қазақстан Республикасының қолданыстағы құқығының саласы. Құқық теориясы, құқық жүйесі, құқықтық жүйе. Құқықтың өмірге келуіне оның жүйе-жүйеге бөлінуінің объективтік заңдылықтары. Әр елдің тарихи ұлттық ерекшеліктеріне қарай әдет ғұрып дәстүріне қалыптасқан құқықтық жүйелер. Қысқаша айтқанда құқық деген ол біздің заңымыз. Мысалы, сізге біреу жаман сөз айтып, немесе сізді балағатты, ол уже ол құқық бұзып отыр деген сөз. Құқық ол біздің қоғамымыз, құқық ол біздің заңымыз, ол конституция. Оқушылар, өтініш біліп жүреңге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма?